Қайрым мен қанағатты арттыратын құрбан айтта еліміздің барлық өңірінде мұқтаж жандарға құрбандық ет үлестірілді. Жамбыл облысы ілкімді істе алдыңғы қатардан көрінді. Қашықтан құрбан шалуға тапсырыс берген азаматтардың уәкілді құрбандығы толығымен орындалды. Өз кезегінде мерекелік қуанышқа бөленген шандар алғыстарын айтып, ризашылықтарын білдіріп жатты. Тараз қаласы бойынша құрбандық шалуға арнайы екі орын бекітілген. Облыстың бас имамы арнайы қадағалау нәтижесінде санитарлық талаптардың толығымен сақталғандығын айтады. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Барша мұсылман қауымы үшін құрбан айт берекелді болсын, құрбан айтымыз мұбарак болсын. Бүгінгі күні биылғы жылы жалпы ерекше форматта өтіп атыр құрбан айтымыз. Себебі құрбан 2020.kz сайты бойынша осы уақытқа дейін 24 күнінен бастап бүгінгі күнге дейін жағдай жоқ отбасылардың онлайн өтінішін қабылдадық. Біздің Жамбыл облысы бойынша онлайн өтінішке 1544 адам өтініш білдірді. Оның 1138-і Тараз қаласының тұрғындары болып табылады.